Ұлыбританияда азық-түлік тапшылығы орын алуы мүмкін. Супермаркеттердің сөрелері 27 желтоқсаннан бастап қаңырап бос қалуы ықтимал, деп жазады Mirror. COVID-19-дың жаңа штамының тез таралуына байланысты 21 желтоқсанда Франция шекараны 48 сағатқа жабу туралы жоспарын жариялауы сол еді, ағылшындар дүкендерге лап қойды. Ұзын сонар кезек дүкен ашылардан бір сағат бұрын таңғы 5-тен басталды. Дүрліккен тұрғындар тамақ тапшылығынан қорқан. Ұлыбританияға жеткізілетін азық-түліктің 4-тен 1 бөлігі Еуропалық одақ елдерінің үлесінде. Ақш экономикасының жағдайы қалай? Бұл туралы Нью-Йорк Таймс жазады. Америкалық газет пандемияның Ақштың әл-ауқатына қалай әсер еткенін түсіну үшін түрлі салалардағы сарапшыларға жүгінді. Мақаланың басында журналист Элла Кезе еңбек нарығы құлдырап бара жатқандығы, негізгі қажеттіліктерін қанағаттандыра алмайтын отбасылар санының өсуі және пандемия кезінде үйді жалға алу мен сатып алу құны қалай шарықтағаны туралы жазды. Алайда бұл қиындықтарға қарамастан ақш экономикасы індеттен кейін есін жия бастағанға ұқсайды. Бұл экономиканың неғұрлым тұрақты екенін және әдеттегідей салықтық бюджеттік ынталандыруларға соншалықты тәуелді емес екенін көрсетеді. Сонымен қатар біз қазіргі рецессияның тағы бір ерекшелігін байқадық. Бұған дейінгі дағдарыстан кейін жалақы деңгейінің қалыпқа келуі үшін жылдар қажет болған еді. Ал бұл жолы процесс қарқынды жүріп жатыр, дейді экономист Тим Дуи. Басылым пандемия америкалық олардың өмірін өзгертті, бірақ қорқынышқа қарамастан олардың шығындарын төмендетпеді, дейді. Бұрын қызмет көрсету саласына жұмсалған ақша пандемия кезінде тауарлар тұтынысына жаратылды. Көптеген кәсіпорындар жабылғанымен жаңа бизнес қосымшалардың саны артты. Осылайша ақш экономикасы төтенше жағдайларға бейімделе алатынын көрсетті. Ішек флорасы қорқыныш сезіміне әсер етеді. Куанта журналының тілшісі Елена Ренкен доктор Коко Чудың зерттеуі туралы жазады. Уэйл Корнелл медицина колледжіндегі әріптестерімен бірге ол тышқандарға тәжірибе жүргізіпті. Жануарлардың бір бөлігіне олардың ағзасындағы микрофлораның мөлшерін күрт азайту үшін антибиотиктер берілген, ал басқалары микрофлораның мүлдем болмауы үшін толық оқшаулауда өсірілді. Кеміргіштерге қатты дыбыс толқындарымен әсер еткеннен кейін артынша электрошокпен тоққа соққан. Біраз уақыттан кейін тәжірибенің екінші сатысы, яғни тоққа соғудан бас тартқан кезде қарапайым тышқандар біртіндеп дыбыстан қорықпауға үйренеді, ал ішінде микрофлорасы мардымсыз стерилді тышқандарда қорқыныш жоғалмапты. Ғалымдар тышқандардың қорқыныш реакциясын өңдейтін ми қыртысының аймағына зер салды. Зерттеушілер микрофлорасы аз тышқандар айтарлықтай ерекшеленетінін көрді. Оларда кейбір гендер белсенділігі өте төмен болады. Бұл кеміргіштер үрей туралы ұмыта алмайды. Туғаннан кейінгі алғашқы апталарда адамдарда да микрофлораның маңызы өте зор. Қорқыныш сезімін басқаратын нейрондық тізбектер ерте жаста сезімтал болады, дейді материал авторы. Көңіл күйдің көтеріңкі болуы үшін құстардың пайдасы мол. Тұрғылықты жерінің маңында қанаттылар тіршілік ететін адамдардың әр кез көңілі тоқ болады екен. Басқа адамдарда бұл сезім жалақысы 10%-ке көтерілгенде ғана байқалады. Осындай қызықты тұжырымды Зенкенберг атындағы биоалуан түрлілікті зерттеу орталығының Джоэл Мэтторст бастаған ғалымдар тобы мәлімдеді. Зерттеушілер ақшаны адамдардың көңіл күйін бағалау критерийі ретінде әдейі таңдапты. Ғалымдар Еуропаның қай аймақтарында адамдар өз өміріне көңілі толатынын анықтады. Содан кейін бұл деректер әртүрлі табиғи факторлармен салыстырылды. Ең бақытты еуропалықтар құстарға немесе табиғатқа жақын өмір сүреді екен. Қоршаған ортадағы құстар санының 10%-ке артуы адамдардың өмірге деген ризашылығының өсуіне ықпал етеді. Бұл адамның сол көлемде жалақысының өсуімен пара-пар, деп Мэтторст статистикалық талдау нәтижелерін қорытындылайды. Көктіреген зеңгір таулар, толқындары бұрғанған теңіз, мәуелі бақ та, жайлау да, тіпті мейірімін төккен жануарлардың да адам көңіл күйі үшін айтарлықтай маңызға ие емес екен. Сондықтан көңіліңіз әрдайым көтеріңкі болу үшін құстарға жақын ортада өмір сүріңіз, деп кеңес береді Зюддойче Цайтунг.